Қазақтың қаймағы бұзылмаған құтты қоныс, Қызылорда халқының 95% қазақ тілінде сөйлейді. Тіпті түрлі этнос өкілдерінің негізгі қарым-қатынас тілі қазақ тілі. Халқымыздың салт-дәстүр мен әдеп-ғұрпын ұстанатыны қаншама. Қаны бөлек болғанымен жүрегі қазақ деп соғатын, ел деп еміреніп тұратын жандармен тілшіміз Гүлай Ашекова тілдесіп қайтты. Жасы 70-ке таяған Саид Ақсақал тәжік ұлтының өкілі. Жаңақорғанға осыдан 29 жыл бұрын көшіп келген. Бозбала шағында отан алдындағы борышын қазақ жерінде өткерген азамат өмірлік жарында Жаңақорғанда жолықтырған. Бақытты жұп 20 жылға жуық уақыт тәжік елінде тұрған соң бір жолы Қазақстанға қоныс аударыпты. Бауырлас елдердің салт-дәстүрі ұқсас дейді ол. Су армияда ұшырда біраз жұмыс істедім ғой, енді бір 2,5 жыл болдым ұшырда. Құдайға шүкір, мың шүкір халқының несіне. Келін шәкім бар, қазақ. Сонда 7 балам бар. Сонда халқының несінде Құдайға шүкір, ынтымақ, береке, дауыс біршілік. Мың шүкір. Қазір енді ұшу Қазақстанда бұл қалай дәстүр не болса, соны істейміз біз. Қазақ халқымызға мың рахмет деймін, мың шүкір дейміз. Тыншылық бар несі. Еш қиыншылық жоқ, еш не аңғыман жоқ. Бір қай жерге барсам Құдайға шүкір, әйтеуір ол жоғарыға шығарады. Сәке деп, хұрмат ізатын жақсы. Еңбек етсең, ерінбей, тояды адам тіленбей. Әрі қарай бар, жүрін күресем әлі. Болды, болды. Ал қазақ жігітіне тұрмысқа шыққан Әзірбайжан қызы Зейнеп Нұриева халқымыздың құндылығын бойына сіңіргені соншалық өзін нағыз қазақ сезінеді. Қазір оның жасы 70-те. Ата-анасы ертеректе Әзірбайжаннан қоныс аударған, ал өзі Жалағаш ауданындағы Қаракеткен ауылында дүниеге келген. Тумысынан қазақы тәрбие алып өскендіктен үнемі елдің тілеуін тілеп, кішкентайларды айналып толғанып отырады. 20 жасында осы қазаққа келін болып түстім, содан қазақтың әдет-ғұрпы үйреніп атқаным. Мына оқыта қазақтың өнері ғой, шиғырақ деген болады бұл. Баяғыда ата-әжелеріміз жас кезімізде бұны жүнді бояп, шиге орайтынбыз, шиге. Содан қара шиге ұстағанда ол ой жанып тұратын тұғын. Енді қазір ондай ши жоқ, мына құрақ көрпешені құраймыз, тігеміз, келін түскенде келіннің астына тігеміз. Ал Ангелина Белоусова домбыраның құлағында ойнайды. Қазақ пен домбыра қос ішекті егіз дейді ол. 10-ші сынып оқушысы әзір қазақ тілінде көсіліп сөйлей қоймаса да көңіл күйін күймен жеткізді. В первую очередь мне понравилось звучание инструмента. Алғашында маған аспаптың үнін ады. Яғни домбыра тартып жатқан оқушыларға қарап, менің де осы музыкалық аспапты үйренгім келді. Ангелинаның ата-анасы арнайы тапсырыспен домбыра жасатып берген. Ол осы аспаппен республикалық халықаралық байқауларда талай үздіктер қатарынан көрініп, былтыр өнер мектебін тәмамдаса да осында жиі келіп тұрады. Шаңырақ астында өмір сүріп жатқан түрлі ұлт пен ұлыстың бірлігі, ынтымағы, қазақ еліне деген құрметі көпке үлгі. Өйткені біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз қазақ тілін ғана емес, халқымыздың әдет-ғұрпын құрметтейді, салт-дәстүрін ұстанады, өздерін үлкен әрі біртұтас қазақ отбасының, шын мәнінде қазақ ұлтының мүшесі сезінеді. Себебі кең байтақ жеріміз бір үшін туып өскен өлкесі болса, енді бірі ер жеткен, білім алған, отбасын құрған қастерлі мекен. Гүлай Ашекова, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.